الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، بقولر بقومنا الله تنكم يمين بسط وقت تنكتامز والنحو الواضح في قواعد اللغة العربية للمرحلة الابتدائية، يعني بسطوش كلاسقا أرنالغن أردت ليرجلين عشق أنق كورنكتو يريدو غراماتيكا وخلوه. Бұл кітаптың авторы Али Үлджарим ва Мустафа Амин деген осы Мысырдың араб тілі мамандары. Аллаһу тағала бұл кісілердің еңбектерін қабыл қылсын. Бұл кітап өзі үш томнан тұрады. Және сол үш томның бірінші томы араб тілінің ережелерін, араб тілі ережесін, араб тілі ережелерін бастауыш класқа үйретуден бастайды. Сол бірінші том өзі үш бөлімнен тұрады. Соның бірінші бөлімін оқытуды бастаймыз иншааллах. Енді осы кітабымызды оқытуды бастамастан алдын кішкене тоқталып кеткіміз келіп отқан ол бірінші араб тілінің дәрежесі туралы айтқымыз келеді. Екінші, нахву араб тілі ғылымының қай саласын зерттейді. Үшінші, нахву білімін ең алғаш қойған кім. Төртінші, араб тілін үйренген кезде алдыға қойған мақсатымыз. Бұл әрбір адам оқып үйреніп жатырған білімінің дәрежесін білетін болса, ол оған құрметпен қарауына себеп болады. Және адам оқып жатырған ғылымның қай саласын зерттейтінін білген кезде, ол болашақта қандай ғылым саласын оқып үйреніп жатырған біліп жүретін болады. Және ол оқып жатырған ғылым саласының негізін салушы кім екенін білуі ол оның бастамасын яғни біліп жүруіне себеп болады. Және осы білім саласы алдына қойған мақсатын білуі, және адамның осы білім саласы алдына қойған мақсатын білуі, яғни оны білген кезде ол өзінің алдыға қойған мақсатын жоғалтпауына себеп болады. Енді бірінші, ол араб тілінің дәрежесі туралы. Араб тілінің дәрежесі туралы айтатын болсақ, ол яғни Аллаһу тағала өзінің қасиетті кітабы Құран-ы Кәрімді араб тілінде түсірді. Оған дәлел Субханаһу тағаланың сөзі: "Назала бихир рухул амин аля қалбика литакуна минал мунзирин билисанин арабийин мубин". Яғни бұл Шуғара сүресінде келеді. Мағынасы, онымен Құранмен сенің жүрегіңе сенімді рух Джибрил анық араб тілінде түсті. Сен ескертушілерден болуың үшін. Яғни бұл аятта Субханаһу тағала өзінің кітабы Құран-ы Кәрімді араб тілінде анық ашық араб тілінде түсіргені туралы айтып жатыр. Және де араб тілі ол бүкіл әлемге рахмет болып жіберілген Аллаһу тағаланың соңғы елшісі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасаламның тілі. Яғни пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам ол араб тілінде сөйледі, және біздерге дінімізді араб тілінде жеткізді. Және араб тілінің дәрежесінен араб тілі ол біздің ғибадатымыздың тілі, яғни біздің құлшылығымыздың тілі. Әрбір адам намазға тұрған кезде, мысалға айтар болсақ, әрбір адам намазға тұрған кезде Фатиха сүресін оқиды. Фатиха сүресін оқыған кезде ол араб тілінде оқиды. Және сол сияқты намаздың ішінде отырыста ат-тахият оқыған кезде, пайғамбарымыз алейхи салату уассаламға салауат айтқан кезде оның барлығын араб тілінде айтады. Яғни бұл біздің құлшылығымыздың
тілі. Және екінші ол нахв ғылымы араб тілінің қай саласын зерттейді? Нахв араб тілінде мағынасы толық болып құрылған сөйлемді және сол сөйлемнің ішіндегі әрбір сөздің соңғы харфының харакатын зерттейді. Мысалға «Захаба Алиюн илал мәсджид» деп айтатын болсақ, Али мешітке кетіп қалды деп. Бұл мағынасы толық құрылған, яғни бұл мағынасы толық құрылған сөйлем. Енді осы нахв ғылымы осы сөйлемді зерттейді, яғни бұл сөйлем нахв ережесі бойынша, яғни бұл жүмле, бұл сөйлем, яғни жүмле фиалия ма, исмия ма, оны болашақта дейсіңдер, яғни соны зерттейді бұл. Және осы сөйлемнің ішіндегі әрбір сөздің тұрған орнын зерттейді және сол сөздің соңғы харакатының сол сөздің соңғы харфының харакатын зерттейді. Мысалға «Захаба», жаңағы «Захаба Алиюн илал мәсджид» деген «Захаба» деген сөздің жаңағы нахв ережесі бойынша оның тұрған орнын зерттейді, яғни нахв сол «Захаба» деген сөздің сөйлемдегі тұрған орнын зерттейді және сол сөздің соңғы харфының харакатын зерттейді. Мысалға «Захаба» деген сөздің соңғы харакаты «фатха», яғни ол неге фатха, соны зерттейді және «Алиюн», «Захаба Алиюн илал мәсджид» дегенде «Алиюн», «Алиюн» деген сөздің соңғы домма, ол неге домма, соны зерттейді. Яғни нахв араб тілінде мағынасы толық болып құрылған сөйлемді, мағынасы толық болып құрылған сөйлемнің ішіндегі әрбір сөздің тұрған орнын және сол сөздің соңғы харфының харакатын зерттейді. Үшінші, нахв ғылымын ең алғаш қойған кім? Нахв ғылымын ең алғашқы адамдарға оқыта бастаған ол Абул-Асват ад-Дуали рахимахуллах. Абул-Асват ад-Дуали ол ең алғашқы табиғиндерден болып есептелінеді. Оның адамдарға нахвуды үйретуі 4-ші халиф Али радиаллаху анхудың бұйрығымен болады. Али радиаллаху анху, Али радиаллаху анхудың Абул-Асват ад-Дуалиге адамдарға нахв үйретуге бұйрық беруге себеп болған ол, мынау ислам діні жер бетіне тарай бастаған кезде ислам дінін араб тілінде сөйлей алмайтын адамдар, яғни сөйлей алмайтындар қабылдай бастады. Сол кезде адамдардың арасында Құранды қате оқу, тағы сол сияқты тілдегі қателіктер пайда бола бастады. Соны көрген Али радиаллаху анху Абул-Асват ад-Дуали шақырып алып, «Инху хаза нахву я Абул-Асват» деп айтты дейді. Яғни адамдарға нахвуды үйрет, «Я Абул-Асват» деп, «Я Абул-Асват» деп айтты дейді. Міне содан бері бізге дейін қанша ғұламаларымыз Аллаху Тағаланың көмегімен нахв ғылымын жеткізді. Енді төртінші, араб тілін үйренген кезде алдыға қойған мақсатымыз. Ибн Усаймин рахимахуллах араб тілін үйренген кезде алдыға қоятын мақсат қандай болу керек туралы былай дейді. Фаинна илмен нахви علم شريف علم يتوصل بها إلى الشيئين المهمين شيء الأول شيء أول فهم كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم فإن فهمهما يتوقف إلى معرفة النحو الثاني إقامة اللسان على لسان العربي على لسان العربي الذي نزل به كلام الله
azze ve celle. Yani İbn Asaymin aytadı, ақиқатында араб тілін ақиқатында араб тілі ол құрметке лайықты болған тіл. Онымен адам маңызды болған екі нәрсеге қол жеткізеді. Бірінші, Аллаһу тағаланың кітабы, Аллаһу тағаланың кітабы және оның елшісі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның сүннасын түсіну. Яғни Аллаһу тағаланың яғни араб тілін үйренген кезде алдыға қойған екі маңызды болған екі нәрсе бар дейді. Оның біріншісі Аллаһу тағаланың кітабын үйрену және оның елшісі саллаллаху алейхи уассаламның сүннасын үйрену дейді және оны түсіну дейді. Ақиқатында ол екеуін түсіну нахуды наху әлімін білуге тоқталып тұр дейді. Екінші, араб тілін маңызды нәрсе араб тілін үйренген кезде алдыға қояр екінші маңызды нәрсе Ибн Асаймин айтады, ол тіліңді араб тіліне туралау. Онымен Аллаһу тағаланың сөзі түсті дейді. Енді Ибн Таймия рахимахуллах, Шейхул Ислам Ибн Таймия рахимахуллах осы араб тіліне араб тілін оқыған кезде алдыға қояр мақсат туралы былай дейді. Инна дафиа ли таълим ал-луғат ал-арабия хуа дин ал-арабия. إن الدافع لتعليم اللغة العربية هو الدين. يعني شيخ الإسلام أيتاد رحمه الله أخيقتن دا عرب تلن إيرينوغي طلبن درغان برغان الزات والدين دي. إنما احتاج إليها المسلمون لأجل خطاب رسول الله صلى الله عليه وسلم بهذه. Ақиқатында барлық мұсылмандардың оған мұқтаж болуына себеп болған ол Аллаһтың елшісі саллаллаху алейхи уассалам ислам дінімізді бізге араб тілінде жеткізу дейді. Яғни бұл шейх Ибн Асаймин рахимахуллах және Шейхул Ислам Ибн Таймия рахимахуллах осы араб тілін үйренген кезде алдыға қояр мақсатымыз туралы бізге айтты. Енді иншаллах кітабымызды оқытуды бастаймыз иншаллах. Енді ол келесі сабақта болады. Яғни осы сабақпен біздер сабағымызда біздер білгеніміз наху наху ғылымының нахудың дәрежесі наху ғылымының дәрежесі туралы білдік. Яғни араб тілінің дәрежесі туралы білдік. Және араб тілінің дәрежесі туралы білдік. Және араб тілі ғылымның қай саласы туралы ғылымның қай саласын зерттейтінін білдік. Және наху білімін ең алғаш қойған кім екенін білдік. Және араб тілін үйренген кезде алдыға қояр мақсатымыз қандай болу керек соны білдік. Иншааллах енді келесі сабағымызда келесі сабақты жалғастырамыз. Субханакаллаһумма ва бихамдик, ашхаду ан ла илаха илля ант, астағфирука ва атубу илайк. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.